Бисмилля. Ассаламу алейкум бәріңізге, қайырлы уақыт, қайырлы кеш. Қош келдіңіздер бәріңізге. Бүгін бізде кешкі рухани сұхбат. Тақырып өзіңді бүтін қылмай, өзгені бүтіндей алмайсың. Қалай өзімді бүтіндеймін? Осы бір тақырыпты қозғағым келіп отыр. Қош келдіңіздер бәріңізге. Сіздермен Алмас Ақын, рухани ұстаз, психосоматолог, практик, экономист, қаржыгер, рухани жаңару орталықтың президенті. Даусым қалай шығып жатыр, бір мен оның арасында бағалап қойсаңыздар. Қысқаша бүгін сториске салдым. Осы тақырыпқа сәйкес роликті бір көрсетіп қояйын сіздерге тағы да. Мына жерде шырпыны көрсетеді, ал мен бір шырпы жанады, одан кейін үш шырпы жанады. Яғни әрбір шырпы үшеу өзге адам болатын болса, мынау өзім болатын болсам, ең алдымен мен өзім жануым қажет, өзім өзгеруім қажет, өзім бүтін болуым қажет, өзім тұлға болып қалыптасуым қажет. Одан кейін барып өзгелерге ол әсер ете бастайды. Осы бір роликті көрсеткім келді. Ең алдымен өзіңе көмектес, содан кейін барып өзгеге көмектесуге болады. Кім келсе де плюс 2 қойсын. Өзіне көрсетпей жатып өзгеге көмектесу мүмкін емес. Сонымен бірге сұрақтарыңызды қойып отырсаңыздар болады. Бүгінгі тақырыпқа сәйкес мына сұрақ белгісін басып сұрақтарыңызды жіберсеңіздер болады. Тәкаппарлық қалай арылуға болады? Сізде тәкаппарлықтың қандай түрі? Нұрша ханым. Тәкаппарлықтың екі түрі болады. Біріншісі ол өзімді өзгелерден жоғары санау. Екіншісі, өзімді өзгелерден төмен санау. Менде қайсысы тұр? Қайсысы менде? Өзімді өзгелерден жоғары санаймын ба? Салыстырмалы түрде әлде өзгелерден төмен санаймын ба? Сізде қай түрі? Енді тәкаппарлықтың емі. Бұл ең бірінші өзіңді қалай бар солай қабылдау. Бірінші жасайтын қадам өзімді бойымда плюстерімен және минустарымен бірге қабылдау. Әдетте өзін өзгеден төмен санайтын адам ол тәкаппар адам, және де ол өзінің бойындағы Құдай берген плюстерін қабылдамай жатыр деген белгі. Мүмкін сіздің қолыңыздан көп нәрсе келеді, бірақ оны мойындамайсыз. Мүмкін сізде біз білмейтін потенциалдар бар, соны сіз мойындамайсыз, қабылдамайсыз, айтпайсыз, іске асырмайсыз. Мүмкін. Солай болса, я солай деп жазсаңыз. Сізді мақтаса, жоқ, мен ондай емеспін деп өзімді төмендетем, немесе қабылдамайым. Сізді біреу қорғап жатса, жоқ, мен қорғауға лайықты емеспін. Сізге біреу қамқорлық көрсетіп жатса, жоқ, мен оған лайықты емеспін деген ойлар, сөздер, амалдар болып жатса, ол соның белгісі, соны тоқтатқан дұрыс. Түсіндіре алдым ба? Бірінші, өзің қалай бар солай қабылдау. Ол үшін не істеу қажет? Менің бойымда қандай плюс-минустер бар? Соларды анықтап, шетінен анықтап, әр қайсын жеке-жеке қабылдап шығуым қажет. Әсіресе плюстерді. Оны қалай қабылдаймыз? Оны мен алдымызда дүйсенбі күні басталатын 120 күн марафонда арнайы нақты
техникаларды береміз, практикаларды береміз, соларды жасау арқылы қабылдайды. Түсіндіре алдым ба? Ал енді егер мен өзімді өзгеден жоғары санайтын болсам, онда мен керісінше бойымдағы минустарымды қабылдамай жүрмін. Мен салақпын, мен жалқаумын, мен тақандаймын, шолақпын, мен бүкірейгенмін, мен дұрыс сөйлей алмаймын, мен күле алмаймын, күлдірте алмаймын деген секілді. Сондай минустарымды бар ол менде, бірақ қабылдамаймын, айтқызбаймын, айтса ренжеймін, манипуляция жасаймын. Ал өзімді жоғары санау арқылы әдетте мен өзгелерді төмендетемін, сол арқылы өзімді жоғары санауға тырысамын. Сол арқылы мен өзімнің минустарымды тырнақшаның ішінде плюске айналдырып жатырмын, иллюзия ретінде. Түсіндіре алдым ба? Бұны қалай шешеміз, қалай бұдан құтыламыз? Бұны емдеу жолы, ең оңай жолы бұл мен өзімнің бойымдағы плюстерді қалай ба, солай мейірім махаббатпен қабылдай алу. Оған арнайы күшті бір практика бар, бірақ ең алдымен мен оны өзіме айтуым қажет, айнаға қарап тұрып. Мысалы, менің бір минусым бар, мен ұйқы баспын. Сөйтіп айнаға қарап тұрып айтамын, Алмас, сен ұйқы бассың. Сөйтіп өзіме айтып жатырмын ғой, екі Алмас болып. Екінші Алмас айтады, мен ондай да бола аламын. Мен ұйқы баста бола аламын деп мойындау қажет, қабылдау қажет, келісу қажет. Қалай мойындап қабылдап келсемін, болды. Ол менің минусым, ол менің сол қолым, плюсім ол менің оң қолым. Минусты қабылдамай жүрсем, мен шолақ сияқты боламын. Сол қолымды шауып тастауым қажет, өйткені ол менің минусым. Олай жасамаймыз ғой, дұрыс па? Ендеше не үшін мен минустармен күресем? Минустармен күрескен сайын минустар менің жаныма инедей бата бастайды. Минустармен күресуге болмайды. То есть мен мына қолмен күрескеннің пайдасы жоқ. Керісінше мен бұл қолды дұрыс қолдану арқылы ақша таба аламын, пайдалы бола аламын, мына әлемге құндылықтар бере аламын, дұрыс па? Сондықтан ол минусты қабылдағанда ғана, қолды қабылдағанда ғана ол маған қызмет етеді. Біздің бойымыздағы минустар бізге қызмет ететін құралдар. Егер оны дұрыс қабылдасақ, бізге күшті жемісін береді. Түсіндіре алдым ба? Кім түсінді, плюс қоямыз. Өз потенциалымды аша алмай жүрген сияқтымын, жолдасым солай дейді. Жолдасыңыздың ойы ғой ол. Сіз өзіңіз қалай ойлайсыз? Мен сізге 20 марафонды ұсынамын. Сол жерде адам өзінің ішкі потенциалын қосу үшін, қақырас маған бүгін жіберді. Бұл жерде жоқ екен, маған дайыртке жіберген екен. Потенциалды қосу үшін алдымен адам өзін тану қажет. Мысал ретінде келтірейін, егер адамды жан жануар құспен теңестіретін болсақ, бір адам ат секілді, жылқы секілді болуы мүмкін, бір адам бүркіт секілді болуы мүмкін, бір адам балық секілді болуы мүмкін, табиғаттарда. Енді адам өзінің кім екенін танымайынша, ол өзінің бойындағы қабілеттерді білмейді. Қабілеттерді білмейінше, ол қандай потенциал бар екенін түсінбейді. Сондықтан, егер мен, мысалы, табиғатым жылқы болса, мысал ретінде ғой енді, бірақ мен бүркіттің тірлігін істеп жүрген болсам, әрине онда мен минустамын. Өйткені жылқы бүркіт сияқты ұша алмайды, қанша жерден ұшуға тырысқанмен де. Немесе мен бүркітпін, бірақ балықтың тірлігін істеп жүрген болсам, судың астындағы маржандарды теріп, ол кезде де мен минустамын. Неге? Өйткені бүркіт балық бола алмайды. Мүмкін емес ол. Сондықтан мен кіммін? Мен балықпын ба, бүркітпін ба, әлде жылқымын ба, әлде жыламын ба, әлде пілмін ба?
Соны анықтап алуым қажет. Ол үшін мен өзімді тануым қажет, Дидар ханым. Өзіңді танымайынша, сіз өзіңізді толық танымайынша, өзіңізді кім екенін білмейінше мақсат қоя алмайсыз. А мақсат қойылмаса, ресурстар мен потенциалдар қосылмайды. Мысалы, алдымызда бір көлік тұр, машина тұр, иә. Ол машинаны моторын қосып, газды басып айдамайынша, оның құрамында қанша аттың күші бар екенін білмейміз. Оның потенциалын білмейміз. Дұрыс па? Сондықтан бізде автосалондар тест-драйвқа шақырады. Әдейі көрсетеді, міне біздің көлігіміз мықты, мынанша аттың күші бар, қыста да жазда да жүре береді, тау тастарда жүре береді деп тест драйв жасайды. Сондықтан біз өзімізді тест драйв жасағымыз үшін біз алдымен өзімізді тануымыз қажет. Дәл осы тұрғыда 120 күн марафон жақсы көмектеседі. 120 күн марафонда біз өзімізді басқа қырымыздан тани бастаймыз. Көп жағдайда біз өзімізді ата анамыздың айтқан сөздерімен танимыз, достарымыздың сөздерімен танимыз. Ол өзіміздің 100% тануымыздың ары кетсе 5% болуы мүмкін. Неге? Өйткені олар психолог емес, олар адам танитындар емес, дұрыс па? Өмір көрген емес көбісі. Бәрі өзінің бір фильтрмен қарайды және кішкентай бір қырыңызды ғана көреді. 100% тани алмайды. 100% өзіңізді өзіңіз ғана біле аласыз. Мені менен артық ешкім тани алмайды, сіздерге айтайын. Дұрыс па? Өйткені мен не сезініп тұрмын, не ойлап тұрмын, қандай наным сенімдер болып жатыр менде. Өзімнен артық ешкім білмейді оны. Ешкім білмейді. Сол секілді сізді сізден артық ешкім танымайды. Бірақ өзімді тануға арнайы құралдарды меңгеруім қажет. Ол құралдарды 120 күн марафонда береміз. Окей, Дидар ханым, түсінген болсаңыз, плюс қойсаңыз, и марафонға go. Алдымызда дүйсенбі күні бастаймыз. Марафон жайлы толық ақпаратты төменде осы видеоның астына сақтап қоямын. Бір нәрсе бастау үшін іштей қорқамын, бірақ бисмилла бір іс бастап жатырмын. Іштей қорқынышты қалай жеңуге болады? Таңғышбаева, иә? Сұраққа рахмет. Біріншіден, қорқыныштың болуы ол қалыпты нәрсе. Неге? Өйткені адамның табиғатында бар нәрсе, жоқ нәрседен, әлі болмаған нәрседен және білмейтін нәрседен қорқады. Ол бізді өзімізді сақтандыру, өз-өзімізді сақтандыру ішкі функцияның қосылуы. Қалай сіз сол жолдан өтіп шығасыз бір рет, келесі жолы өтетін кезде қорқыныш болмайды. Дұрыс па? Сондықтан ол қорқыныштың артында ресурс бар. Яғни қатты адамның бір қалауы бар. Сол қалауды анықтап, қалауды жаңа амалдармен, позитивті амалдармен іске асырудың жолдарын іздеу қажет болады. Ол үшін сізге жақсы психолог, психосоматологқа барған дұрыс болады. Қорқынышты ресурсқа айналдыру үшін. Қорқынышпен күрессең, энергияң кетіп қалады. Сөйтіп мақсатқа жетуге қажетті энергия жетпей қалуы мүмкін. Сондықтан біз қорқынышты керісінше мақсатқа жету ресурсы ретінде қолдансақ, сіз мақсатыңызға жоспардан бұрын жетуіңіз мүмкін. Жеке өз басым сөйтіп кезінде қолданғанмын және көп жағдайда мақсатқа тез жеткізді. Бірақ оның өзінің практикасы бар, өзінің алгоритмі бар. 50-120 марафонға тіркелу қажет, ол жерде қорқынышпен жұмыс жасау әдіс тәсілдер бар. Немесе жақсы психолог, психосоматолог практике бару қажет. Немесе маған жекеме жазылсаңыз болады. Жеке талқыға. И қорқынышты ресурсқа айналдырамыз, иншалла. Оған көп уақыт кетпейді. Ары кетсе бір сағат кетуі мүмкін. И все. Түсінген болсаңыз, плюс қойсаңыздар болады. Қорқынышқа байланысты айтқан жауабымды. Және 10 адамға таратып қойсаңыздар осы бүгінгі видеоны мына жерде бөлісіп, мына керемет рухани сұхбат болып жатыр. Жеке өзіме ұнап жатыр.
Бұл онлайн бірінші рет менде рухани сұхбат, әдетте менде офлайн. Сондықтан өздеріңіздің оң бағаларыңызды күтемін. А оң баға ол көбірек комментарий және көбірек бөлісу. Кеш жарық аға, бесіне осы айдың енем қайтыс болды. Арты қайлы болсын. Айгерім ханым, соны жолдасым екеуіміз сендер өлтірдіңдер деп қызы кетті айтып, сендер өлтірдіңдер. А, енеңіздің қызы, қайын сіңлі или қайын әпке, да? Екеуіміз, жолдасым екеуіміз сендер өлтірдіңдер деп қызы кетті айтып, аға жүрекке қатты өтіп жатыр, аға рухани өшіп жатырмын дейді. Чаның, айтса айтыпты, ешті ол сол кісінің ойы ғана, ол өзінің ашуымен, эмоциясымен, қайғысымен айтты. Не? Бірақ айтқаны рас емес қой, дұрыс па? Ешті, айтса айта берсін. Мен де айтам мысалы, сендер өлтірдіңдер сол енелерінді. Дұрыс қарамағасындар, дұрыс шай бермегесіндер. А вдруг сендер шайына бір нәрсе қосқан шығарсыңдар. А? Вот сендер күйеуіңе күйеуің әдейі өлтірдіңдер ана үйді алу үшін. Сол үй мамамның атында еді. Міне, мен білем. А мен болғандай өлтірмейтін едім. Көрдіңіз ба? Үйтшен мен айттым. Мен просто ішімдегі ашуымды айттым. Менде ешқандай дәлел жоқ. Мен көргенде жоқпын. Егер шын менде мен жаным ашса, анама, мен өзім келіп қарайтынмын. Өзім сол үйге келіп қарайтынмын анама. Шын менде жанашыр болсам. Немесе өзім қасыма алдырып алам. Немесе бір қызметкерді жалдап қасына отырысып қоятын едім. Солай жасадым ма? Жасамаған болса, онда немдеге уайым деп жатырмыз. А жасаған болса, значит, өзі жауапты. Екі жағдайда да оған өкінудің, ашуланудың, ренжудің себебі жоқ та. Түсіндіре алдым ба? Болды, Алла Тағала алды, Аллаға тапсыру қажет. Енеңізді, ана кісіні де, ол оның ойы, оның сөзі. Точка. Болды. Оның сөзін, оның ойын емденіп алуға болмайды. Ол дұрыс емес. Окей? Келістік па? Айгерім ханым, келіссеңіз плюс қойсаңыз. Кім он адамға бөлісті? Мына бөлісуді басып, он адамға жіберіп қояйық, 10 плюс деп жазып қояйық. Адамға зависимы болудан қалай арылуға болады? Тез бауыр басып қалудан арылу. Салта. Айналайын Салта ханым. Бұл әлі іштей өз өмірінің жауапкершілігін алмаған инфантильдік адамның белгілері, әлі тұлға болып қалыптаспаған, әлі өзінің ойына, сезімдеріне, эмоциясына, амалдарына толық жауапкершілікті алмаған адамдардың симптомдары мынау. Түсіндіре алдым ба? Әке шешесінен сепарация процесі толық өтпеген, психоэмоционалдық толық шекараны бекітпеген адамның бір белгілері негізі. Бұл жақсы емес, жаман емес, ойбай мен сондаймын ба деп одан сайын қайғыға кіріп кетсін деп айтып жатқан жоқпын. Ол әзірге менде болжам. Бұдан қалай шықсақ болады? Ең біріншіден мен тұлға болып қалыптасуым қажет. Мен ер болсам да, әйел болсам да, қыз болсам да, бала болсам да, мен өз ойыма, өз сөзіме, өз эмоцияларыма, өз сезімдеріме, өз амалдарыма жауап бере алатын, жауапкершілікті алған, өз өміріне жауапкершілікті алған тұлға ретінде қалыптасуым қажет. Сонда мен басқа адамдарға тәуелді болуды, дәлірек айтқанда бұл жерде адамға емес,
қарым-қатынасқа тәуелді болуыңыз мүмкін. Бір адаммен жақын араласа бастайсыз, таныса бастаймыз, жүре бастаймыз, да, құшақтаса бастаймыз, сүйсе бастаймыз, жоспарлар құра бастаймыз, үйленеміз, тұрмысқа шығамыз, үй аламыз, отбасылы боламыз деп. И бір күн жоқ болып кетеді, немесе ұрсып қаламыз. А содан кейін жұмыста қалады, мақсаттар да, армандар да барлығы мұз сияқты көз алдымызда ери бастайды. Сол кезде менің жаным жай таппайды. Солай ма? Солай болса плюс қойсаңыз болады. Та кімде осындай реакция болып жатыр, плюс қойсаңыздар. Бұның жолы, ең оңай тиімді жолы, тағы да қайталап айтамын, тұлға болып қалыптасу. Өкінші орай қазіргі уақытта мен өзім байқаймын, енді аралас жүргеннен кейін адамдармен барлығы емес, бірақ көп бөлігінде адамдар тұлға болып қалыптасып үлгермеген процесте, тіпті кейбіреулер мүлдем тоқтап қалған. Тіпті мен 30 жастағы, 40 жастағы, 60 жастағы адамдармен жұмыс жасап көрдім, бір қызығы, тұлға болып қалыптаспағандар әлі де өзгенің ойына, сөзіне тәуелді. Әлі де өзінің қалауын жасай алмайды. Мысалы, жай қарапайым нәрсе. Ата-анаңыз той жасайтын кезде әкешіңіз айтқан шығарсыз, осы тойды халал жасайықшы деп. Сол кезде не деп жауап берді? Комментарий жазсаңыздар болады. Не деп жауап берді сол кезде? Әке, ана, әсіресе әкелеріңіз, немесе аналарыңыз, немесе әжелеріңіз, аталарыңыз, осы тойымызды халал жасайықшы деген кезде не деп жауап берді? Ол дегеніміз әлі де тіпті өзіміздің әкешіміз, өзгелердің ойына, сөзіне тәуелді болып тұр. Ол жақсы емес, жаман емес, тағы да қайталап айтамын. Ол дегеніміз әлі толық піспеген. Қай жағынан? Психоэмоционалдық жағынан, тұлға ретінде толыққанды піспеген. Толыққанды піспеу жақсы ма, жаман ба? Ол да жақсы емес, жаман да емес. Ол процесте. Ол солай пісу процесінде. Біреу ерте піседі, біреу кеш піседі, біреу өмірдің соңында піседі, біреу толығымен пісіп өтеді дегендей. Бірақ дегенмен де неғұрлым ертерек пісіп жетілсек, соғұрлым жемісін аламыз. Түсінген болсаңыздар, плюс қойсаңыздар болады. Келесі сұраққа өтейік. Тәкаппарлық деген ол өзгеден өзін биік санау, немесе менікі ғана дұрыс дегені, тәкаппарлықтың төмен санауы дегенді естіппін дейді. Иә, наверное, білмеген шығарсыз. Көп жағдайда тәкаппар деп өзін жоғары санайды дегендер. Негізінде өзін төмен санау да ол тәкаппарлықтың екінші түрі. Яғни іш жағы. Медальдің екі жағы бар ғой, сол секілді. Біз тек сырт жағын көреміз. Қаптың сыртқы жағын көріп жатырмыз да. А тәкаппарлықтың екінші іш жағы бар, ол қаптың іш жағы. Біз мен адам ретінде өзімді өзгеден жоғарыда қоя алмаймын, өзімді өзгеден төмен де қоя алмаймын. Өйткені төмен қоя бастасам не болады? Мен тікелей авторға арызданып жатырмын. Неге сен мені төмен жараттың дегенде, көрдіңіз бе? Кейде айтып жатады. Мысалы мынау, құрбандық позиция бар ғой, өзін құрбан санау. Өмірдің, тағдырдың, бастықтың, әке шешенің, жұмыстың құрбан ретінде санау, сол позицияда болу, бұл да тәкаппарлықтың жаңа екінші түріне кіріп кетеді. Бір адамды өзімнен қалай жіберуге болады? JD. Аха. Оңай жіберуге. Қалай оңай жеңіп жіберуге болады? Негізінде әу баста, егер мен ол адамды менікі, тек қана менікі деп
иемденіп, иә, меншіктеп алған болсам, жіберуім, босатуым қиын болады. Ол тек қана адамға қатысты емес, кез келген жаратылған нәрсені. Адам, жұмыс, қызмет, билік, ақша, мүлік, иә, жылжымайтын мүлік, жылжымалы мүлік, кез келген нәрсені мен түбегейлі 100% бұл менің меншігім деп емденіп алатын болсам, онда оны босатуым, жіберуім де қиын болады. Өте қиын болады. Сол себепті бұл жерде оңай бір лайфхак бар. Бірінші, мен мойындауым қажет, ол адам менікі емес. Түсіндіре алдым ба? Ол адам менікі емес. Ол адам кімдікі? Кім оны жаратты? Кім оның авторы? Соны мен бірінші мойындап алуым қажет. Сол мойындағанда ғана мен түсінем. Сол кезде мен жүрегімнен босатам. Мейірім махаббатпен босатам жүрегім. Отырамын, терең демалым, дем шығарамын. Иә? Сөйтіп саналы түрде мойындаймын. Иә, Асқар, ол менікі емес. Оны жаратқан Алла. Оның авторы Алла. Оның иесі Алла. Мен оның иесі емеспін. Оның өз сезімі бар, оның өзінің ойы бар. Менің өз сезімім бар, өз ойымым бар. Оның өзінің жолы бар. Менің өз жолым бар. Оның өзінің миссиясы бар, менің өз миссиям бар. Жай ғана бір-біріміздің миссиямыз бір жолда емес екен, бір бағытта емес екен. Ол өз жолымен кетті, мен өз жолымен кете беремін. Менің өз жолым бар, оның өз жолы бар. Деп, өзіңізді жаймен-жаймен не істейміз? Ажыратамыз. Ажырату қажет. Ажыратамыз. Иә? Жеңілдік болады. Бірден жеңілдік болады. Бірден көңіліңізде жеңілдік пайда болады. Егер қазір параллель жасаған болсаңыз мен бірге, сізде уже жеңілдік болып жатыр. Чатқа неге комментарий жазсаңыз, иә. Бол бір ұйықтап тұрғаннан кейін бұрынғыдай не болмайды. Кешірім сұраймын мен. Жерде отырғанмын. Кішкене аяғымды созып отырайыншы. Келесі сұраққа өтейік. Күйеуім арақты қоймайды. Не істесем болады? Еш нәрсе жасауым қажет жоқ. Мен бұл сұрақтың шешімін 2015 жылдан бері зерттеп келе жатырмын. Бұның шешімі сізде емес. Күйеуіңіздің арақпен қарым-қатынасын сіз шешпейсіз. Оны өз шешеді. Өз шешеді. Тағы қайталап айтам. Күйеуіңіздің арақпен қарым-қатынасын, ішімдікпен қарым-қатынасын сіз шеше алмайсыз. Оны өз шешеді. Қалай сіз ұмтыласыз шешуге? Иә, қалай ұмтыласыз? Ол одан сайын шеше бастайды. Мен соны байқадым. Бірақ сіз күйеуіңізге деген қарым-қатынасты өзгерту арқылы әсер етуіңіз мүмкін. Қалай? Кімнің күйеуі арақ ішеді? Пожалуйста, қазір параллелді осы практиканы жасасаңыздар болады. Ең бірінші, менің жүрегімде тыныштық болу қажет.
күйеуімнің ішетіні, сол күйеуімнің мас болуы, күйеуім өз-өзіне зиян тигізіп жатқанына барлығын қалай бар солай қабылдауым қажет. Ең бірінші орында. Ол қиын басында. Өте қиын болады. Өте қиын болады. Бірақ осыны істесеңіз, жеңілдік пайда болады. Кімнің әкесі шет, пожалуйста? Қалай қабылдаймыз? Біріншіден бұлай айтам. Менің күйім алқаш. Екінші, мен алқаш күйеудің әйелімін. Я, менің күйім алқаш, мен алқаш күйеудің әйелімін. Түсіндір алдың ба? Қабылдау процесі осылай жүреді. Қабылдау процесі, реально қабылдау процесі, жан тәнмен қабылдау процесі. Менің күйім алқаш, мен алқаш күйеудің әйелімін. Менің әкем алқаш, мен алқаш әкенің баласымын, ұлымын, немесе қызымын. Түсіндір алдың ба? Менің күйім, мен бірге қайталасаңыздар болады. И бірден жеңілдік келеді қазір. Менің күйім алқаш, мен алқаш күйеудің әйелімін. Мен мойындаймын. Менің күйім, менің байым десеңіз де болады. Немесе қалай? Немесе менің анам, менің әкем алқаш, мен сол алқаш әкенің, алқаш ананың ұлымын немесе қызымын. Солай мойындауым қажет, іштей жүректей. Қабылдауым қажет. Ол итак солай. Иә, ақты ақ деп, қараны қара деп бірінші қабылдау қажет. Сол кезде менде көңілімде қабылдау процесі жүреді. Жан тәнімен, шынайы. Ол әкемнің минусы. Ол жұбайымның, ол күйімнің бір минусы. Минусымен бірге қабылдау, ол батырлық. Ең жақын адам ғана қабылдай алады адамды минусымен бірге. Сіз қазір ең жақын адам болып тұрсыз. Қабылдағанда ғана сіздің қарым-қатынасыңыз өзгереді. Күйеуіңізге, әкеңізге, анаңызға. Сол өзгерген қарым-қатынас әкеңізге немесе күйеуіңізге оң тайлы ықпал ете бастайды. Ертесіне арақты қойып кетеді, реально қойып кетеді. Ондай практикада болғандар бар. Қалай әйелі күйеуіне қарым-қатынасты өзгертеді? Бір аптаның ішінде күйеуі келіп, кешірім сұрап, отбасынан кешірім сұрап, жауапкершілікпен қарап айтады. Бүгіннен бастап мен ішімдік тастаймын. Вот өз айтып жатыр. Өз жүрегімен айтып жатыр. Ешкім оны қинаған да жоқ. Ешқайда апарған да жоқ. Өз айтты. Вот ер адам өз айтқан кезде ол қояды. А когда оны қинаған кезде, қысым жасаған кезде ол қоймайды. Ода күрес пайда болады. Ер адам табиғат сондай. Кім түсінді плюс қойсын. И ол нормальны негізі. Бар нәрсені бар деп қабылдау қажет. Ауруын жасырған өледі. Дұрыс па? Аурыма аурымын деп қабылдау қажет. Е? Алқаш па? Алқаш деп қабылдау қажет. Все. Өте көп мысалдар бар. Осыны жасаған әйелдердің күйеулері арақты көп ұзамай тастай бастайды. Бірінші азайтады, сосын тастайды. Мүмкін бір ай кетеді. Мүмкін екі ай кетеді. Мүмкін жарты жыл кетеді. Е? Мүмкін бір апта кетеді, әркімдер қалай. Бірақ міндетті түрде өзгеріс болады. Осын жаңа екі қадамды жасау қажет. Бірінші едім, мен жаңа ұмытып қалдым. Мұжым қайттан көріп қажет мына эфирді сіздерге. Міндетті түрде жазып алсаңыздар. Қалай өзімді танимыз? Өте жақсы сұрақ. Рухани ұстаз табу қажет. Рухани ұстаз сіздерді жетелейді, бағыттайды. Мен бармын, мүмкін басқа біреу бар. Өзім 3-курстан бастап мен рухани ұстаз боламын деп шешім
қабылдағанмын өзіме. Ол 2008 жылы болатын. 2007 я 2007 жылдары болатын. 2007-2008 жылдары. Мен сол кезде айтқан, мен әлемге танымал ұлы рухани ұстаз боламын деп. Маған келсеңіз болады. Біздің сабақтарымыз бар. 120 күн марафон бар, мен баймын курсы бар, ПСП курсы бар. Сізге сол өзіңізді тану көмектесетін бұл 120 күн марафон алдымызда дүйсенбі күні, дүйсенбі қай күн, 15 ма? 15 шілдеде басталады иншалла. Сол 15 шілдеде тіркеліп алсаңыз болады. 0012 ай, 0024 ай бөліп төлеу бар. Қолма-қол бар, ай сайын бөліп төлеу бар, 4 ай. 4 ай дейінгі кейінгі мүлден басқа адам боласыз. Мүлден басқа адам боласыз иншалла. 120 күн көп сияқты. Жоқ. Басында солай көп шәкірттер солай ойлайды. Қалай өтемін 120 күн бойы деп. А курстың аяғында ойбай уже бітіп қалды ма не дейді ше. Мен қимай жатырмын, мен қайтадан оқығым келіп жатыр дейді. 80-90% солай айтады шәкірттер. Неге? Өйткені бұл сабақтар аз-аздан және өте қызықты. Аз-аздан қызықты және практика. Күнделікті өмірге негізделген практика. Кеше ғана бір шәкірт айтады. Менің өмірімде қандай мәселе туындады, ертесіне соның шешімі келіп тұрады дейді. Ертесіне сол мәселеге сәйкес сабақ келіп тұрады. Және осы кері байланысты көп шәкірттерден естідім. Қалай сонда тур мен үшін жасаған сияқтысыз? Иә, неге? Өйткені бұл курсты құрастыру барысында мен қандай өзгерістен кейін қандай өзгеріс болады адамда, одан кейін қандай өзгеріс болады, одан кейін қандай өзгеріс болады, соның бәрін зерттеп келіп келесі қадамдарды жасап отырғанбыз. 16 жылдық тәжірибенің есесі бұл. Плюс түйсікпен дұрыс жұмыс жасау, интуициямен дұрыс жұмыс жасау, руханиятпен дұрыс жұмыс жасау көп көмегін тигізді. Мен әрбір сабақты ішкі түйсігімен ақылдасып жасаймын да. Ал ішкі түйсік бүкіл әлеммен байланысты. Біздің ішкі түйсігіміз, жер бетінде 8 миллиард халық бар ма? Әлі 7 миллиард халық ба? Бір-бірімізбен біз бейсаналы түрде түйсікпен байланыстамыз. Яғни мен бүкіл әлемдегі ақпаратты соның бір базасын ескере отырып, бүкіл адамдардың психологиясын ескере отырып запрос жіберіп, сияқтан жауапты алып жасалған курс негізінде. Ол бір фантастика болуы мүмкін, негізінде ол фантастика емес, орысшасы интуиция ғой негізі. Немесе подсознание деп жатады, иә. Соны дұрыс қолдан алсақ, бұл негізі Алланың берген керемет құралы, иә, түйсік деген. Осыны дұрыс іске қосып, дұрыс қолдансақ өмірімізде, біздің өміріміздегі мүмкіндіктерді көру қабілетіміз көбейеді. Түсіндіралым ба? Сол 20 күн марафонда түйсікпен жұмыс жасауды үйретеміз иншалла. Маятник әдісімен түйсігімен сөйлестім, бірақ қате жауап береді. Түйсік алдауы мүмкін бе дейді. Түйсік ол шындықты айтпайды да, алдамайды да, ол қалай бар солай жауап береді. Түйсік үшін дұрыс, бұрыс деген жауап жоқ. Қалай бар солай жауап береді негізі. Және қандай сұрақ қоясыз, соған сәйкес жауап береді. Сондықтан сұраққа мән беру қажет. Түсіндіралым ба? Егер сұрақты дұрыс қоймасақ, онда дұрыс жауап болмайды. Сол себепті сіз қандай сұрақ қойдыңыз, сол сұрақты жазсаңыз, мен сол сұрағыңызды бір талдап көрейін. Окей? Түйсікке сұрақ қойған кезде оның өзінің критерийлері бар, ережелері бар. Ол ережелерді ұстанбасақ,
онда біз оны дұрыс қолданбаймыз. Ол пышақ секілді ғой. Пышақ пен сәбіз тұраға болады, картоп тұраға болады, немесе біреуге зиян тигізуге болады, или өзіме зиян тигізуіме болады да. Қалай қолданамыз? Түйсікті дәл солай. Сондықтан оны дұрыс қолдануды үйрену қажет. Сол как раз 20 марафонда мен үйретемін. Қалай өмірде соны тиімді қолдануға болады. Келесі. Рахмет сұрағыңызға, Малика ханым. Келесі Гулия. Сол потенциалымызды басып тастаған болса, қайта шығара аламыз ба дейді. Әрине, ол тұр ғой іште. Ол тұр, ол жабылып тұрған болуы мүмкін, ол қысылып тұрған болуы мүмкін, ол тұншығып тұрған болуы мүмкін. Ол немесе мен өзім байқамай жүрген болуы мүмкін. Соны біз не істейміз? Анықтап, үңіліп, жаймен-жаймен шығарамыз. Ол потенциалды қолдану үшін алдымен мен баратын бағытты анықтауым қажет. Түсіндір алдым ба? Мен Алматыдан Шымкентке баратын болсам, мен немен барам? Көлікпен барам ба? Ұшақпен барам ба? Бірақ мен бірінші Б нүктені анықтауым қажет та, қайда баратынымды. Дұрыс па? Немесе Алматыдан Талғарға баратын болсам, ұшақпен бармаймын ғой. Көлікпен барам, таксимен барам, автобуспен барам. Сол көлік, такси, автобус бұл потенциалдар. Түсініңіз ба? Ал енді Алматыдан Австралияға баратын болсам, онда мен ұшақты жалдайым. Ұшақпен барам. Ұшақ ол менің потенциалым. Сол секілді ол Б нүктеге сәйкес шығады. Әзірге Б нүктені қоймайсақ, мақсат болмаса менде, миссия болмаса, потенциал ол шықпайды. Білмеймін ол, қандай потенциал бар екен. Ал мақсатты мен қоя алмаймын, егер мен өзімді танымасам. Кім екенімді, қандай адам екенімді, қандай плюс-минустер бар, қандай таланттар бар, қандай қабілеттер бар да. Соларды анықтамайынша мен мақсатты қоя алмаймын. Вот сондай. 20 марафонды өтеміз. Жаймен. 20 күннен өзіңмен жұмыс істеуді үйреніп шығасыз дейді Айзат ханым. Рахмет жаным сол. Ең алғаш санамды ашқан осы ұстаз. Круто. Осы кісінің марафондарынан қалмай қатыстым дейді. Жаным сол. Рахмет. Ситуациядан сабақ алмасаң қайталана береді. Міне біздің шәкірттер біледі өз. Кистаның психосоматикасы қалай дейді. YouTube-та Алмас Ақын, жыныс аурулары, киста деп терсеңіз шығады. Мен жазып қойған, ол видеосы бар. Келесі Галия я, или Гулия ма? Мені өз-өзімнен жалқау еріншек болып кеттім дейді. Ну и что? Пожалуйста, сіз жалқау да бола аласыз, еріншек те бола аласыз. Қолымнан шыққан өнерім дамымай қалай бергенің салдарыма дейін дейді. Менің ойымша олай емес. Менің ойымша бұл жерде екі себеп болуы мүмкін. Біріншіден, бұл өнер менің мақсатым емес, менің миссиям емес. Бұл көшірілген миссия, көшірілген мақсат болуы мүмкін. Менің табиғатыма, я қолымнан келеді, бірақ табиғатыма жақын болмауы мүмкін. Ол бірінші себеп. Екінші себебі, я бұл менің табиғатымда бар, менің болмысымда бар, бірақ мен оған мақсат қойған жоқпын, мен миссия қойған жоқпын. Мынандай нәрсе бар. Мысалы, мен ұстаз ретінде бала оқытып көрдім, колледжде оқытып көрдім, университетте оқытып көрдім. Сөйтіп оқытып жүрдім. Дұрыс па? Яғни менде қабілет бар. Сабақ беру, бала оқыта алу. Бірақ егер менде миссия болмаса, онда анау маған драйв бермейді, кайф бермейді. Мен тек қана айлықтан айлыққа өмір сүрем.
Сондықтан мен миссия қойым қажет. Бұл екінші себеп. Мен осы қол өнердің бірегей түрін жасаймын. Мысалы да енді әлемге танымал. Мен әлемге танымал болам. Мен Қазақстанға танымал болам. Маған әрбір пәленше-пәленше адамдар өздері келіп сұрайтын болады. Жеке авторлық жоба ретінде сұраныс болады деген дейді. Мысалы, сол кезде менде драйв пайда болады, сол кезде менде энергия пайда болады. Оған дейін болмайды ол. Өйткені менде жоқ қой, мақсат жоқ. Мақсат болмаса ресурс бөлінбейді. Мақсат болмаса ресурс бөлінбейді. Естеріңізде болсын. Мысалы, бюджеттен ақша бөліну үшін бірінші оған жоспар дайындайды ғой, дұрыс па? Жоспарды дайындайды, есептейді, сметасын береді, содан кейін барып бюджеттен ақша бөлінеді. Сол секілді мақсат қоймасақ онда болмайды. Кім түсінді? Мақсат плюс деп жазсаңыздар. Мұрын так, кім еді жаңа? Гүлия ханым. Мен Гүлия ханым түсінікті бол ма? Түсінікті болса, я түсіндім деп жазсаңыз. Мұрын ауру және тіс ауруының психосоматикасы. Бұл да YouTube-та бар. Алмас ақын мұрын тіс деп терсеңіздер шығады. Миымыздағы пайдасы жоқ болған жаман пікірден қалай құтыламын дейді. Кім шешті ол пайдасы жоқ деп, кім шешті ол жаман деп, кім оған баға беріп жатыр? Сіз ғой. Сіздің ойыңызша ол жаман, пайдасы жоқ деп ойлап жатырсыз. Негізінде ол жаман емес, жақсы емес. Мен солай баға беріп жатырмын негізінде. Мен үшін сіздің ол ойыңыз нейтралды болуы мүмкін. Түсіндіре алдым ба? Басқа үшін ол керісінше позитивті болуы мүмкін. Да? Біреуді ол күдіртуі мүмкін тіпті. Сондықтан біріншіден ол ойларды, мейлі жаман болсын, мейлі жақсы болсын деп ойлаған ойларыңыздың артында сезім. Кез келген салдардың артында әрекет тұрады. Әрекеттің артында ой тұрады. Ой және сөз. Ойдың артында сезім тұрады. Сезімнің артында ниет тұрады. Яғни бұл сіздің ойыңыздың артында бір сезім тұр. Түсіндіралым ба? Әдетте жаман ойлардың артында негативті сезімдер болады. Қорқыныш, үрей, уайым, агрессия, реніш, ашу, ыза дегендей. Сол сезімді анықтап, сол сезімді сүру қажет. Сезімді сүрмейінше ойлар келе береді. Ой, ол ағын су секілді. Оны тоқтатсаң, торқырайды ол. Одан сайын көбейеді. Сондықтан біз оны ағыз жереміз де, оның анау әу бастағы шығыватқан жеріне барамыз. Шығыватқан жері ол сезім. Қандай сезімнен кеп жатыр? Бұлақ. Бұлағын табамыз. Ал бұлақты тапсақ, сол бұлақта не жазылып тұр, не айтылып тұр. Өйткені сезімнің артында хабар бар, белгі бар. Сезім арқылы Алла Тағала ескерту, сабақ, сүйінші береді. Соны анықтап қабылдасақ, сезім бұл сияқты селіп кетеді. Сөйтіп менің бойымда жаңа ресурс пайда болады. Жаңа бір потенциал қосылады. Түсінікті болды ма? Намихан ханым. Атыңыз ерекше екен.
психосоматикаға байланысты сұрақтарыңызды PSP курсында шеше аласыздар. Немесе YouTube-тан қандай сыртқы ішкі орган ауырып тұр, соны терсеңіз, алмасақын қандай орган ауырып тұр, соны терсеңіздер шығады сол жақтан. Бедеулікке байланысты екі рет консультация алдым. Кімнен алдыңыз? 4 ай болды, нәтиже болмай жатыр, ауруымда емделмеді, не істесем болады деді. Қандай ауру сізде? Бедеулік па? Біріншіден бедеулікті қабылдау қажет. Мен бедеумін. Мен бала туа алмаймын әзірге. Мен бала қаламаймын. Негізі туа алмаймын деген артында қаламаймын, туғым келмейді деген жасырын пайда болу мүмкін. Жасырын ол жасырын. Өйткені егер мен бала тусам, там семіріп кетуі мүмкінмін, немесе бала тусам өліп кетуі мүмкінмін, немесе бала тусам фигурам бұзылады, емшегім созылып кетеді, мынау кетіп қалады, қарным шығып кетеді, күйеуім басағатынға кетіп қалады, мен болғысы келмейді, немесе күйеуіміздің арамызда бала пайда болады, сосын ол маған бұрынғыдай көңіл бөлмейді, ол көбірек көңілді балаға бөледі деген секілді не бір түрлі жаңағыдай жасырын ойлар, жасырын наным сенімдер болуы мүмкін әйелдерде. И бедеулік соның шешімі болып тұр. Түсіндіңіз ба? Бедеулік соның шешімі болып тұр. И қазір сізге бедеу болу қайырлы болып тұр, салыстырмалы түрде қайырлы және берекелі болып тұр. Сондықтан осы нәрсені бірінші қабылдау қажет. Мен бедеуім, мен бала туғым келмейді, мойындаймын. Не үшін мен бала туғым келмейді? Сол кезде жауап келеді. Не үшін мен бала туғым келмейді? Мүмкін мен осындай шығар, мүмкін ондай шығар, мүмкін ондай шығар. Мүмкін менде агрессия бар шығар күйеуіме, немесе күйеуімнің әулетіне. Олай болса мен оның ұрпағын таратқым келмейді. Дұрыс па? Или өзімнің анама өкпе ренішім бар шығар. Мен анамды қабылдамаймын. Анамды қабылдамасам, мен өзімді ана ретінде қабылдағым келмейді. Мен ана болғым келмейді. Мен өзімнің мамам секілді болғым келмейді. Мысалда енді. Немесе мен егер мама болып кетсем, мен өзімнің мамама қызы бола алмай қаламын. Вот. Көрдіңіз ба? Не бір түрлі адамның өзінің бір жасырын пайдалары болады ше. Сол жасырын пайданы анықтап, сол жасырын пайданы жаңа позитивті модельмен іске асыру қажет. Сол кезде бедеулік кедергі болмайды. То есть бедеулік альтернативті жол болып қалады. Түсіндіре алдым ба? Кім түсінді? Кім түсінді, плюс қойсын. Жасырын пайданың қалай таба аламыз? Ол үшін жеке қабылдауға жазылу қажет маған. Немесе шәкірттер бар менде, оқып жатқан, оқып бітіріп кеткен. Немесе сол жаңа 120 күн марафон бар. 120 күн марафонда да біз түйсік арқылы жұмыс жасау арқылы жасырын пайданы анықтаймыз. Жаңа модель құрастырамыз, сосын бақытты әйел, бақытты ана, бақытты қыз, бақытты келін деген секілді жаңа модельдерді құрастырамыз. И все. Бәрі жақсы болады, иншалла. Бізде марафонға қатысқан көп деген әйелдер бала көтере алмай жүрген әйелдер, бала көтеріп, баласын сүйіп жатқандар бар. Соның ең көп уақыт бала көтермеген шәкірт 22 жыл болды. 22 жыл бойы бала көтермеген, біздің курсқа қатысады, бала көтереді. И оны оңай жеңіл босанады. Плюс бізде оңай жеңіл босану алгоритмі бар. Өзімізді соған дайындаймыз. Психикамызды, жан дүниемізді, тәнімізді. Ол 4-ші айда бар. Марафонға қатысу қанша? Марафон айына 40 мың теңге жеңілдікпен. 4 айға 300 мың теңге, бірақ қазір жеңілдікпен 160 мың теңге болып тұр. Айына 40 мыңнан түсіп тұр.
Пожалуйста, соған тіркеліп алсаңыздар. Неге 4 ай? 4 айда біз 4 құбыламызды тең қыламыз. 4 құбыламызды тең қыламыз. Окей? Жаңа бедерлікке қатысты сұрақ қойған ханым түсінікті болды ма? Түсіндіре алдым ба? Я түсіндім, рахмет дейді. Мақсатым үшін мен Қазақстанның хас шебері болу еді, бірақ жасымда өтіп жатыр. Миссияма жетемін, сіз қолдап жіберсеңіз дейді. Мен қолдамаймын, сіз өзіңіз жасайсыз оны. Жасыңыз нешеде, сонша ма? Жасым не дейді? Өтіп бара жатыр. Жасыңыз нешеде? Жазасыз ба? 100-де емес шығар жасыңыз. Күйеуім екеуміз бір бірімізді түсінбейміз. Ну что? Кім айтты сіздерге там бірден түсінісіп кетесіңдер деп? Мен кейде өзім жұбайымды түсінбеймін кейде. Вот. Хотя екеуміз бірге болғанымызға 11 16 жыл болды. 16 жыл болды. Кейде мен оны түсінбей қаламын, ол кейде мен түсінбей қалады. Ол нормально. Түсінбеу нормально. Түсіндіре алдым ба? Сізді немесе сіз біреуді 100% түсіну шарт емес. Ондай шарт жоқ. Жоқ ондай шарт. Сондықтан да адамдар құбылмалы, адамдар өзгермелі. Адамдар өзгеру үстінде, күнде өзгереді адамдар. Тұрақты ешнәрсе жоқ, тұрақты адам жоқ, тұрақты өмір жоқ, тұрақты экономика жоқ, тұрақты мезгіл жоқ. Бір жылда қанша мезгіл бар, кім біледі? Жазасыз ба? Ішімнен жақсы да жаман да сөздер шығады, тамағымның астынан да кейде шығады, өзім қорқып кетемін дейді, нормально. Значит, оның артында қорқыныш сезімі тұр. Дұрыс па? Менің жұбайым кіріпті ғой, қарап отыр. Сәлем жағым сол. Мен анаммен сепарация жасауым керек, қалай жасаймын? Go 120 күн марафон. 120 күн марафон. Тұлға болып қалыптасқан кезде автоматты түрде сепарация жүреді. Нұрсадан мынандай сұрақ кепті. Анам менімен тұрады. Екі баламды өзім асырап келемін. То есть сіз или жесірсіз, или ажырасқансыз, солай ма? Үлкен кісі, қырсық. Енді ұлдарына барып тұрғанын қалаймын. Менен кеткісі келмейді. Қарым қатынасымыз анамен дұрыс емес. Аха. Жағдайыңызды түсіндім, а сұрағыңыз қандай? Сұрағыңыз қалай анамды өз еркіне жіберемін да. Наверное, сіз анаңызға ана болған шығарсыз. Дұрыс па? Мынау егер қыз бала анасынан сепарация процесінен өтпесе, алдағы уақытта анасына ана болып кетеді. Сонда иерархия бұзылады. Кім түсініп жатыр? Бес қоямыз. Бес, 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 бес қоямыз. Сөйтіп 5 адамға жіберіп қоямыз дереу-дереу. Егер де қыз бала өзінің анасымен сепарация процесінен өтпесе, сепарация деген сөзді түсінбесеңіздер, Google-ға терсеңіз шығады, онда алдағы уақытта өзінің анасына ана болып кетеді. Ол сырт көзге дұрыс секілді, бірақ психоэмоционалдық тұрғыда каша болады, ботқа болады. Неге? Өйткені қызметші бастық болып кетті. Қызметші бастықтың бастығы болып кетті. Мысалы, бір компания бар, бір компанияда қызметші бар. Дворник дейші, естің алдын сыпырып жүрген дворник. Сөйтіп, ол келетті, сол компанияның директоріне
бастық бола бастайды. Эй, директор, сен неге үйтпейсің, сен неге бүйтпейсің деп. Ол компания не болады? Қанша уақытқа дейін өмір сүруі мүмкін ол компания? Бір ай? Бір жыл? Қанша уақытқа дейін ол табысты болуы мүмкін? Менің ойымша, бір күннен кейін құлдырай бастайды. Сол секілді, егер мен әкеме әке болып кетсем, анама ана болып кетсем, онда иерархия бұзылады. Өйткені мен анамнан төменмін, әкемнен төмен тұрамын. Менен кейін балам тұрады. Дұрыс па? Менің балам менің жоғарынан қарап тұрса, әке, там, үйтпейсің бе, бүйтпейсің бе, десе, не болып кетті дейсің ғой, тыныштық па? Орнына түс дейді. Сөйтіп өмір сізге қазір көрсетіп жатыр. Мамаңызға мама болғаннан кейін, мамаңыз сізге сіздің қызыңыз болып жатыр. Ешқайда кетпеймін, мам, мен ешқайда кетпеймін, мені басқаларға бермеші деп. Түсіндіре алдым ба? Сондықтан біз не істейміз? Біріншіден бұл жерде өз анаңызды ана ретінде қабылдау өте маңызды. Ана ретінде. Сіз анаңызға ана емессіз, сіз анаңызға қызы боласыз. Өмір бақи. Мына өмірде анаңызға қызы боласыз. И точка. Сол, бірінші анаңызды ана ретінде қабылдау қажет. Екінші, анаңызға қызыңыз, қызы ретінде, тек қана қызы ретінде екеніңізді түсініп қабылдау қажет. Сол кезде анаңыз өз жауапкершілігін алады, сіз өз жауапкершілігіңізді аласыз өміріңізге. Сол кезде анаңыз өз жолымен кетеді. Сіз өз жолыңызбен, анаңыз өз жолымен кетеді. Түсіндіре алдым ба? Түсінсеңіз, плюс қойсаңыз. Егер ол қиын болса, түсініксіз болса, қалай жасаймын десеңіз, 20 марафон сізге көмектеседі. Дүйсенбі күні 15-нен бастаймыз. Окей? Так. Так, сказал магнат демекші. Қазір мен неге жазып қойын, 20 күн марафон деп. 20 күн марафон, 132-ші, 132-ші топ бастайын деп отыр, білесіздер ме сіздер? Бронь. 707, 623, 40, 18. Камшат ханым. Осы кісіге WhatsApp-қа жазу қажет сіздерге. Окей. 20 марафон, 132-ші топ. Старт дүйсенбі күні, иншалла. Біз создық. Негізі кеше басталу қажет болатын. Біз создық дүйсенбі күнге. Өйткені тіркелеміз деген кісілер көп жазды. Біз үлгермей жатырмыз. Біз тіркеліміз келеді деп. Сондықтан біз создық дүйсенбіге. Адамдар тіркеліп жатыр. Бүгін тіркелді, кеше тіркелді. Сондықтан осы топқа тіркеліп кетулеріңізді сұраймын. Окей? Қалай болып жатыр айтпақшы? Бүгінгі түнгі рухани сұхбатымыз әсер етіп жатыр ма? Не түсініп жатсыз? Маған міндет түрде кері байланыс жасап қойсаңыздар. Марафонға қалай жазыламыз? Сіздің ниетіңізді сезіндім да, мені төменде жазып қойдым. Рашида ханым. Баламмен еш тіл табыса алмаймын, 15 жыл болды дейді. Ну и что? Ну и что? Кете берсін, жүре берсін, бара берсін, істей берсін. Неше жаста балаңыз? Енді 15 жылдан болса, үлкен жігіт болып тұрған шығар ол. Тіпті әке болған шығар. Тіл табысу қажет деген шарт жоқ қой. Ол өз өмірімен сүріп кете берсін. Сіз өз өміріңізді не үшін сүрмей жатсыз? Не үшін сіздің фокусыңыз балаңызда? Мүмкін ондай емес шығар, бірақ мен байқаймын. Өте көп аналар, әсіресе ажырасқан аналар, немесе жесір қалған аналар, баланы өмірдің мәні қылып қояды. Өзін ұмытады.
өзін өмірінің мәнінен алып тастайды, сөйтіп баланы қойып қояды. Ол дұрыс емес. Дұрыс емес. Ол кезде бала қашады. Естеріңізде болсын, кімнің баласы тыңдамай жүр, кімнің баласы қашып жүр, кімнің баласы агрессивный болып жүр, оның артындағы себебі сол баланы Құдайдың орнына қойып қою, немесе өмірдің мәні қылып алу. Ол кезде балада автомат түрде тебу процесі бастады. Тебу. Кетар. Құрып кет. Жек көрем мен сені. Неге? Өйткені ол тұншығып жатыр. Ол психоэмоционалды тұрғыда ол тұншығып жатыр. Түсіндіңіз ба? Сонда етектің астында ұстаудың қажеті жоқ. Тем более ол баланы. Ол баланы етектің астында ұстасаңыз, ол етектің астында қалып қояды. Сіздің етегіңізден шығады да, келінің етегіне кіреді. Болды. Ол жақсы емес, жаман да емес. Просто ұлдардың психологиясы, ұлдардың тәрбиелеу алгоритмі басқаша. Басқаша. Ұлдарды ұлдар олар қалай тәрбие көреді, олар қолмен ұстап, басын ұрып, тісі қанап, қолын сындырып, солай тәрбие көреді. Қыздарды басқаша. Кейбір аналарымыз, әжелеріміз сол, ей, сынып қалады, сындырып аласын, ей, құлап қаласын, ей, үйтіп қаласын, бүйтіп қаласын деп, қорғаштаудың нәтижесінде баланың мына өмірде, ұлдың мына өмірде тәжірибе жинауына кедергі болып қалады да кейде. Түсіндім ба? Сол себепті сол нәрсені мен мына жерде сезіп тұрмын негізі, мына сұрақтың ішінде. Rich woman. Так, ары қарай кеттік. Менде қанша уақыт бар? Менде тағы 10 минуттай бар. 4 мезгіл бар, ә? Бір жылда 4 мезгіл бар. Дұрыс айтасыздар. Яғни бір жылдың өзінде 4 өзгеріс болады да. 4 өзгеріс болады. Дұрыс па? Енді не үшін біз бір адам өзгерсе таңғаламыз? Керек емес таңғалудың. Ол нормально. Өзгерген дұрыс қайта. Әйтпесе тек қана жаз болса не болады? Мысалы, Дубайда кім тұра алады? Тек қана жаз, қыс жоқ жақта. Сіз тұра аласыз ба Дубайда? Мен тұра алмаймын мысалы. Тұрып жатқандар бар, иә. Мен тұра алмаймын мысалы. Өйткені маған мынау Қазақстан, Алматы керемет. 4 мезгілді сезінесің. Ашқарақтық жайлы мен айтқамын. Ашқарақтық жайлы YouTube-та бар. Іздеп көрсеңіз болады, Алмас Ақын. Ашқарақтық деп. Келесі айым деген кісіден келіп тұр хат. Содан кейін мына сұрақ, төмендегі сұрақтарға жауап берейін. Енемен тұрғым келмейді. Окей. Нормально. Бірінші айтайын, бұл нормально сезім. Енемен тұрғым келмейді. Бұл қалыпты сезім, бұл жақсы емес, жаман да емес. Түсіндіңіз ба? Сен тек қана енеңмен тұру қажетсің деген шарт жоқ. Ондай шарт жоқ. Тағы да қайталап айтамын. Күйеуім. Ойбай, қазір. Күйеуім. Ажыра. Еді. Қызық болып жатыр маған. Күйеуім ажырамай мамасынан. Ажырамайды мамасынан. Күйеуімен ұрыс
шыққанда саған не жетпейді? Балам барлығын істеп жатыр саған деп бірге ұрысып, күйеуім ұрып кетеді. Неге үйтеді, не істеймін дейді. Аха. Мен сіздің орныңызда болсам не істер едім енді? Біріншіден, менде қандай сезім болып жатыр? Мысалы, не үшін мен енемен тұрғым келмейді? Не үшін мен? Бірінші өзімнен соны шешіп аламын. Не үшін мен енемен тұрғым келмейді? Бұл жерде мен психолог, немесе психосоматологпен жұмыс жасайтын едім. Немесе 20 күн марафонға қатысатын едім. Өйткені мен өзіммен бұрын шешіп алуым қажет. Өйткені өзіммен шешпесем, бұл алдымнан ертең айналып келе береді басқа адаммен. Мүмкін мен оны қабылдамаймын, мүмкін мен оны жек көремін, мүмкін мен оны мүмкін мен оған ренжіген шығармын. Бірнеше жыл алдын сол реніш әлі тұрған шығар. Мүмкін мен ренжіген адамға ұқсайтын шығар бұл кісі. Иә. Триггер ретінде оятып жатыр. Мүмкін көңілім қалған шығар. Мүмкін менің артынан иіскеп жүретін секілді сезім бар шығар, иә. Тінтіп жүретін секілді. Мүмкін ол дуалайтын шығар. Білмеймін енді. Әйтеуір өзімдегі ішкі себебімді анықтаймын. Сонымен жұмыс жасаймын, босатамын. Сосын мен күйеуіме айтамын. Так, бұл жерде енді енемен тұрғым келмесе, мен оны енеме айтуым қажет. Енеме айтуым, күйеуіме емес, енеме айтуым қажет. Бірақ көркем түрде. Күйген дүние күйіп кетсін дейді ме қазақта? Енді күйіп кеткен дүние айтақта күйіп кетті ғой. Сондықтан дүниені күйдіру шарт емес, бір нәрсе айту үшін. Бір мега деңгейде бір ұрыс жанжал болу шарт емес, бір іштегі сезімді айту үшін. Ондай шарт жоқ, ондай ереже жоқ. Жай ғана енеңізбен бөлек қалған кезде, бөлек қалған кезде көркем түрде жеткізуіңіз қажет. Қалай? Айналайын, апа, Алла, мен сізден кешірім сұраймын. Мен сізге ішкі сезімдерімді айтсам болады ма? Ішкі ойымды, сезімді жеткізсем болады ма деп рұқсат сұраймын. Иә десе айтамын, жоқ десе қашан айтсам болады деп сұраймын. Иә десе, айналайын апа, мен тағы да кешірім сұраймын. Мен сізді жек көремін. Менде сондай жек көру сезімі бар. Осы жек көру сезімді сізге мейір махаббатпен жеткіземін. Бұл сезімді тудырған мен емес, Алла. Алла Тағала осы сезімді тудырды. Бұл сезім арқылы маған Алла ескерту берді. Сол ескертуді алуға, немесе сабақты алуға себепші болғаныңызға сізге рахмет. Бірақ алдынала мен өзімнен сол сабақты, ескертуді немесе сүйіншіні анықтап қабылдап алуым қажет. Әйтпесе ана сезімді жеткізу қиын болады. Осы сезімді көркем жеткізудің өзінің алгоритмі бар. Осы алгоритмді күнде біз неде 20 күн марафонда практика жасаймыз. Арнайы ортада. Сол жерде практика жасаған кезде оңай айту. Оңай, жеңіл айту. Қалай айтамыз, сезімді жеткізіп, толымен айтып, жеткізіп сүреміз, жек көру сезімі пырр кетіп қалады. Енеңіздің қарым-қатынасы жақсара бастайды сізге. Сіздің енеңізге деген қарым-қатынасыңыз жақсара бастайды. Біз ойлаймыз, қазір мен жек көру сезімді айтсам, ол маған ренжіп қалады, немесе мені жек көріп кетеді деп. Жаныма кім шешті олай? Кім шарт қойып отыр олай? Вот именно сезімді айтпағаннан кейін сондай болады. Өйткені подсознательно ол да сезіп тұр сізде не болып отқанын. Сондықтан біз сезімдерді жеңіл, оңай, көркем түрде жеткізуді үйренуіміз қажет. Біз үйренсек, балаларымыз үйренеді. Түсініп алдың ба? Анау не, Еуропада болдық қой біз. Сөйтіп Швейцарияда болдық. Бақытты мемлекеттердің алғашқы бестігіне кіреді. Сол кезде бір молаға бардық, молаға кірдік. Мола.
Мен қарадым да енді. Неше қай жылы туылған, қай жылы қайтыс болған. Сізге айтайын, 80-90% қайтыс болған адамдар 80 мен 114, 115, 120 жас аралығында өмір сүргендер. Мен таң қалдым. Вау! Жалпы Францияда болдық, Италияда болдық. Үлкен адамдар көп. Және велосипед айдап жүреді. Жасы 60-та, 70-те, скутер айдап жүреді. Трассада кетіп баратырмыз, бізді абгонуса босып баратыр. Рульде кім отыр екен деп қарап қалсам, атам отыр, 60-70-тегі. Бір қарап барсам, тағы да абгонуса баратыр бізден озып. Бізде 115, 120, 130 бен кетіп баратырмыз. Соны бізден озып баратыр. Қарасам, әжем отыр. Не деген андай. Әдемі қартаюды қаласаңыздар, Европаға саяхаттауды ұсынар едім. Олар әдемі қартаюды біледі. Бір күні бір ресторанда отырмыз, Францияда. Үш үлкен байкерлер кіріп келді. Артынан қарасаң бір дәу жігіттер. Сөйтіп қасымызға келіп отырды. Қарасаң аталар. Аталар кәдімгі. Астарында мотоцикл, BMW, Honda мотоциклдер. И мен таң қалдым ше. Вау! Вау! То есть, жасы 60-та, бірақ мен 60-та, мен кәртеп қалдым демейді. Жасы 70-те, ұшып баратыр трассада. Бізден қатта дейді машина. И мен түсіндім. Оларда эмоционалдық және сезімді ашық айту бар. Жүздерінен көрініп тұрады. Вау, да, еркін жете салады сезімдерін, эмоцияларын. И мен түсіндім, міне мәселе қайда. Ұзақ өмір сүруді қаласаңыздар, сезімдер мен эмоцияны еркін, ашық, жеткізуді үйрену қажет бізге. Неге Қазақстанда ер адамдардың орташа өмір ұзақтығы 55 жас, әйелдері 75 жас. Өйткені еркектер әйелдерге қарағанда эмоцияларын, сезімдерін жет салмайды. Қатты тұншықтырады. Дұрыс па? Еркекке жылауға болмайды. Әлсіздігін көрсетуге болмайды. Ол әлсіз еркек. Қыз сияқты жылай бересің ба? Дұрыс па? И содан кейін жүрек ұстайды. Кетіп қалады ол дүниеге. Біз сосын Францияда бір қалада коттеджде қондық. Кішкентай ауылды мекен. Booking.com арқылы олар кәсіп жасап отыр. Екі этажды коттеджді арендаға беріп отыр. Бәрі жасап жасап болған. Сол коттеждің арендаға беріп атқан иелері кім десеңіз, атам мен апам. Атамның жасы 84-те. 84-те. Бақуатты, өз аяғымен жүр. Біз үші фотоға түсіріп жүр, видеоға түсіріп жүр. Үс сөйлескен кезде маған жаңады эмоциямен, сезіммен сөйлейді. Қасында апам 71 жаста. Артынан қарасам қыздай. И бір байқағаным, оларда тәндері, денелері сыптайды. Қарын шарған әйел мен еркекті мен көрмедім Европада. Мен таң қалғаным ше. Сөйтсем олар өмір салтына спортты кіргізіп қойған екен. Саяхатты кіргізіп қойған екен. Дастархан басында отырды, бір түскі асқа бардық біз. Бір ресторанның қасынан өттік. Банкет болып жатыр екен. Үш қатар стол тұр. Қарасақ столда стакан, бокал, гүлдер. Бір-бірімен сөйлесіп жатыр еді. Ду-ду әңгіме жерде.
ойлағанбыз әлі тамақ кемелеген ғой деп, қазір келетін шығар деп біз өтіп кеттік та басқа ресторанға барып отырып түскі тамағымызды ішіп алдық. Сөйтіп әдейі қайттан алан өтекші дедік та өтсек сол баз баяғы жоқ, ешнәрсе жоқ, тамақ жоқ ешқандай. Таң қалдым ше, қандай ресторанға барып отырамыз, алдарында жаңағы бокал сусын олар енді шарап па шампан ба сондай ішеді. Әңгімелері қарап отырсаң қызғасың ше, сезіммен эмоциямен сөйлейді бір біріне. И мен түсіндім, бұлар дастархан басына қарын тойдыру үшін емес, эмоциясын сезімдерін жеткізіп сол эмоционалдық ана аштықты тойдыру үшін келеді екен деп. Ал біздің жағдайда сол эмоционалдық аштықты немен толтырамыз? Ақша деп бұл ғой, тамақпен толтырамыз ше. Е-мое, сосын мен айттым өз өзіме, қойына болмайды, дастархан басында тамақ жей бермей сөйлесейік, сезімдерімізбен бөлісейік деп. Сөйтіп сол жақта үйрендік бір бірімізбен. 33 рет шайнауды үйрендік біз. Бір тістейміз, 33 рет шайнаймыз. 33 рет шайнаған кезде анау ерекше дәм болады. 33 рет шайнау барысында сөйлесуге де болады, тамсануға, қарауға да болады, сезінуге де болады. И бір қызығы, біз екесе аз тамақ жейтін болдық және екесе қарнымыз ашпайтын болды. Это круто. Сосын жүрген кезде жеңіл жүретін болдық. Көрдіңіз ба? Сол осындай лайфхактар, осындай инсайттармен мен өзімнің шәкірттеріммен курс барысында бөлісіп отырам. Бұл сіздерге бір бөлшегін ғана айттым. Сондықтан жаңағы неге келетін болсақ, біз айттық қой, сол сезімді жеткізбегеннен, эмоцияны ашық, еркін, көркем түрде айтпағаннан біздің өмір сүру жасымыздың ұсақтығы қысқа европалықтармен салыстырғанда. Меруерт ханым айтып жатыр, 20 күндік марафонға қатысып ұлдарымен жақсы қарым қатынастамын дейді. Марафонға қатысыңыздар дейді. Ну вот, міне. 15 жыл қарым қатынас болмай жатыр дедіңіз ғой. Қызық болма жаңағы Еуропадан алған инсайт? Е плюс деп қойсаңыздар. Е плюс. Марафон бағасы қандай? Марафон бағасы өте қолжетімді. Айына 40 мың теңге. Күнде сабақ жібереміз электрондық поштаға. Сабақтар өзіңізде қалады. 3 күн оқу, 1 күн демалыс. Міне жазыпты жаңағы келін бала, иә, ашу, сөзі көп, баласы арқылы мені ұрғызады, ренжігем, енеме ылғи мені не дейді, ылғи мені кінәлайды. Мен тірі кезде дұрыс өмір сүріңдер, мен өлген соң бәрі бір дейді. Күйеуім ұрсып ұрып деп кетіп қалды. Екі ай 20 күн марафон қатыс деп. Күйеуіңіз марафон қатыс деп отыр ма? Или түсінбей қалдым соңғы жағын жота кішкене. Так, егер осындай жағдай болып жатса, уже ұрып жатқан болса, иә, уже төмпештеп жатқан болса, оған шыдаудың қажет жоқ. Қажет жоқ. Бұл жерде енді уже бір емес, бірнеше рет қайталанған болса, олай шыдаудың қажет жоқ. Или арыздану қажет. Реально. Арыздану қажет.
Или екінші вариант бар. Бөлек тұру. Мен айтам 6 ай. 6 ай бөлек тұру қажет. Ажырасу қажет емес, заңды түрде. Біз не істейміз? 6 ай бөлек тұрамыз. 6 ай бөлек тұрамыз. Сөйтіп айтамын. Келісу қажет бұл жерде, кәдімгі. Шынайы сөйлесу қажет. Енемен де, күйеуімен де. Кешім сұраймын, мен бұлай арғарай өмір сүргім келмейді. Мен де Алланың құлымын. Мен де әкем бар, мен де анам бар. И мен өзімді аяққа таптауға рұқсат бермеймін. Мен өзіме жақсы қарым-қатынаста болғанды қалаймын. Олай ұрсын деп мені ұрсын, төмпештесін деп келген жоқпын. Сондықтан сізден кешірім сұраймын. Біз бір уақытша бөлек тұрып көрейік. Уақытша бөлек тұрып көрейік. Деп бөлек шығып кету қажет. Сөйтіп бөлек пәтер жалдап па, или там тағы басқа 6 ай бойы бөлек тұру қажет. Со 6 ай көлемінде сіз өзіңізбен жұмыс жасауыңыз қажет. Мына үйде тұрып өзгеру, мына жағдайда өзгеру болады, бірақ қиын болуы мүмкін. Ал бөлек шыққан кезде өзгеру тез, жеңіл болады. Со 6 айдың көлемінде ол сіз өзгергеннен кейін уже мына адамдарда қарым-қатынас сізге өзгереді. Не қосыласыздар қайттан, не олар өз жолымен кетеді, сіз өз жолыңызбен кетеді. Түсіндіре алдым ба? Менің ойымша, біздің қоғам қазір мынандай уақытты бастан кешіріп жатыр. Мынау. Бізге ажырасуды үйрену қажет болып жатқан сияқты. Ажырасуды. То есть, әлі қосылмаған адамдар қосылуға тырысады, ажыраспай жатып, ажырасады. Айтайын дегенім қалай? Мынау. Алдында бір инсайт болды осыған байланысты, ажырасуға байланысты. Не үшін біздің қоғамда қазір ажырасу көбейіп кетті? Себебі, бұл пока болжам енді, болжам. Себебі, жаңағы, не бар ғой? Үйленген елі зайыпты бар ғой? Ол мен қыз, өзінің әке шешесінен толыққанды тұлға ретінде шыққан жоқ әлі. Толыққанды тұлға ретінде босанбағаннан кейін, шықпағаннан кейін, сепарация процесі өтпегеннен кейін, қайтадан екі жаққа тартыла бастайды. Түсіндіре алдым ба? Бұлар бөлек өздерінің ұясынан ұшып шығып, қосылып, бір отбасы құру қажет еді ғой. Дұрыс па? Бірақ психоэмоционалдық тұрғыда әлі өздерінің отбасыларынан ұясынан ұшып шыққан жоқ. Немесе оларды әлі ұшырған жоқ. Дұрыс па? Сондықтан да бізде қыз ұзату, сыңсу дәстүрлері бар ғой. Негізі соның барлығы сепарация процесінің өткізуге көмектесетін құралдар негізі. Бірақ өкінішке орай ол жай әшейін галочка үшін ғана болып жатыр да. Галочка үшін бұл салт, бұл дәстүр деп қана болып жатыр. И все. А негізінде оның барлығы толығымен сепарация процесінің өткізу негізі. Сол салт, сол процестен өткізеді. Түсіндіре алдым ба? И сол нәрсе болмағаннан кейін еркек еркек боламайды өзінің отбасында. То есть өзінің әйеліне пана боламайды. Қамқор боламайды. Ал әйел әйел боламайды. Неге? Өйткені екі себеп бар. Оны терминатор қып тәрбиеледі. Соғысқа дайындады оны. Или
оны босатқан жоқ, жіберген жоқ. Мамасы, папасы іштей толығымен оны тапсырған жоқ. Сосын тартып алады бері қарай. Дейді, ішіме сыйған бала сыртыма да сияды дейді ма? Әзірге бұл болжам, енді пока бұны тағы да тексеріп көреміз. Марафонға жазылдым, бәріңізге кеңес беремін. Қатынасы білім алу дейді. Жаным ау, Бақтығұл ханым, рахмет. Бақтығұл ханым шетелден оқып жатыр. Ол кісі анау жаңағы қай қалада дедіңіз жаңа? Сіз Қарақалпақстаннан оқып жатырсыз иә? Әй, молодец. Жалпы түсіндіре алдым ба ойымды? Түсінген болсаңыздар S плюс деп жазып қойсаңыздар, S плюс, сепарация плюс деген сөз ғой. Нені жоғалтып алдым мен. Келіннің сообщениесін жоғалтып алдым. Бәрімізге келін болып кеттіңіз ғой. Міне. Все. Жалпы айналайын, келінжан түсіндіңіз ба? Енді жасыңыз кіші деп ойлаймын енді. Түсіндіңіз ба менің ойымды? Мен сізге мынаны жаса деп жатқан жоқпын, мен сізге ұсыныс жасап жатырмын, варианттарды ұсынып жатырмын. Түсіндіре алдым ба? Сосын осындай тиран еркектерді қандай әйел тартады өміріне? Еркекті Құдайдың орнына қойып қойсақ, еркекті Құдайдың орнына қойып қойсақ, сол кезде осындай қарым-қатынас болуы мүмкін. Олай айтуға ыңғайсызданамын, адамдар бір түрлі ыңғайсызданамын дейді. Ол басында болады. Басында мен өзімде де болды ол нәрсе. Ал бір дәмін көргеннен кейін болды. Марафон бағасын айттым. Высокое давление толық кете ма? Я кетті. Менің әкемде болған, мамамда болған кетті. Қазір давлениесі жоқ оларда. Саламатсыз ба? Мен жолдасымның екінші семьясымын. Дейді қарындасымыз. Яғни екінші әйелімін. Жақсы. Кейінгі уақытта жолдасым өте қызғаншақ болып бара жатыр. Не істесем болады? Бір-бірімізден де кете алмаймыз дейді. Қызғана берсін дейді шо. Просто мен бұлай айтар едім жолдасыма. Айналайын жаным сол, сіз маған қызғаныш сезіміңізді көркем түрде айта аласыз ба? Сөзбен көркем түрде сөзбен айта аласыз ба, жеткізе аласыз ба деп өтініш жасаймын. И все. Сол маған ұнайды деп. Бір айтады, екі айтады, үш айтады, сонымен қояды. Мен керісінше эмоция көрсете алмаймын күйеуіме қараған дейді. Ну вот, жаным ау. Тек қана сіз емес, өте көп қыз келіншектер өздерінің эмоцияларын, сезімдерін еркін, ашық, көркем түрде жеткізе алмайды. Көп жағдайда андай жарылып жеткізеді, жарылып. Жарылып жеткізу, ол жеткізуге жетпейді, ол жарылуға жатады. Бүгін бір келіншек маған 45 жасқа вообще ұқсамайсыз, кәрі көрінесіз деді дейді. Это же знак. Мысалы, мен неше жастамын деп ойлайсыздар, жазасыздар ма комментарияға? Мен неше жастамын? Немесе қай жылғымын деп ойлайсыздар? Қай жылғы жігітке ұқсаймын? Мен емоциям мүлде шығармаймын, өкінішті. Үш рет қой біздікі. Вот, Айгүл ханым, үш рет шайнаймыз да и жеп қоямыз да, сосын қарнымыз шығады, артық жеп қоямыз, сосын не істейміз? Ижога болады, мизим қайда, сағыз қайда, кола қайда деп жүреміз, дұрыс па? Артық. Негізінде біз есептеп көрдік,
300 рет чайнау қажет екен. Орташа есеппен 300 рет чайнаған кезде тоқтық сезім келеді екен. Ал енді 300 рет шайнағанға дейін, сонда 3 рет чайнап қана жұтатын болсақ, сонда біз не істедік? 100 рет жұтып қойдық та. Ал егер 33 рет чайнайтын болсақ, сонда біз 10-12 рет қана жұтамыз и все, тойып қаламыз. Қай елдерге саяхаттау қажет? Кез келген, бастысы ол жақтан инсайт алу қажет. Біз бітеуді жұтамыз, мясорубка сияқты. Ну вот, сосын асқазан қиналады. Вот, айналайын келін, марафон қатысқан екесі, сіз уже біліп жатсыз, мен айтып отырған дүниені. Енді соны жасау қажет, и все. Ұстаз дейді, Балжаннан хат. Ұстаз, жолдасымның бизнесі жүрмей жатыр. Табыс келмейді оған, жол жабық сияқты, бұрында миллиондап табатын еді. Аха, и что? Жүрмесе жүрмей ақ қойсын, өз шешін. Сіздің не қатысыңыз бар, не жұмысыңыз бар? А, Балжан ханым. Әлде шешіп тастағыңыз келіп отыр ма? Да, жекеге қойылған сұрақтар. Өзімді қолға алмай жатырмын, қызғаныш, сабырсыздық, ашушаң болып кеттім, не істесем болады дейді. Go 20 күн марафон. Бұл сезімдерді сүру қажет. Бұл сезімдердің артында үлкен ресурс бар, үлкен потенциал бар, сол потенциалды ашу қажет. Ашқан кезде энергия пайда болады, мақсат пайда болады, арман пайда болады, жалын пайда болады, иә, Құдай қаласа. Сондықтан 20 күн марафонға срочно тіркелу қажет. Төменде нөмір көрсетіп қойдым. Келесі, менде 15 жыл болды витилиго, емделем, бірақ толып кетпейді. Бұл өзі толық емделеді ме дейді. Так, толық емделеді ме, емделмейді ме, мен білмейді екенмін, өйткені ол бойынша маған болған жоқ. Ондай практикада болған жоқ. Дегенмен де оның түпкі себебін анықтап өндеуге болады. И сол кезде сіздің ол витилиго деген қарым қатынасыңыз өзгереді, ол сізге триггер болмайды біріншіден. Екіншіден, ем жұға бастайды сосын. Сізге мен PSP курсын ұсынам. PSP курсында сіз өзіңізбен өзіңіз жұмыс жасау арқылы басқа да ауруларыңызды психосоматикасын емдеуіңізге болады. 90-шы жылға ұқсайсыз дейді. Ну вот, не үшін? Өйткені менде өте көп эмоционалдық сосын психикалық зажымдар өте көп болатын бұрын. Солардың барлығын әсте-әсте шығарып босатқаннан кейін шын мәнінде біздің қоғамдағы бір жас аралық бар ғой енді. Сол ортада мен жас көрінем негізі. Жас көрінем. Мен фильтр қосылып кетті ма? Түрім әдем болып кетті осы кешкім. Әзіл. Ну вот, біліп отырсыз ғой, айналайын келінжан. Бәрін біліп отырсыз. Окей, осымен бітірейік. Рахмет бәріңізге, эфирге қатысқандарыңызға. Бірге шай ішкендеріңізге. Рухани, бүгін біз рухани шай іштік. Осы рухани шай жандарыңызға ем болсын, тәндеріңізге шипа болсын, рухтарыңызға тілек болсын.
рухани тректеріңіз мықты болсын иншалла. Рухани трек мықты болған кезде, мықты болған кезде тұлға ретінде қалыптаса бастайсыз, Құдай қаласа. Окей? Жақсы, қайырлы түн. Иншалла сақтаймыз. Сақталған нұсқасын бөлісуді ұсынамын. Иә, бүгін көп деген тақырыптарды талқыладық. Және бұл тақырып өте көп деген адамдардың өмірінде, отбасы қарым-қатынасында қажет болып тұр. Мен айтпасам, кім айтады демекші, менің ұстазым айтатын еді. Осы нәрсені мен айтпасам, кім айтады деп. Сол секілді бүгін осы бір рухани шайда осы дүниені айттық. Сізге, бізге, қоршаған әлемге қайырлы, берекелі болсын. Ізгі ниетпен рухани ұстаздарыңыз Алмас Ақын. Алдымызда 15 шілдеде басталатын 20 күн марафонда сіздерді күтемін. Сол жақта кездескенше сау болыңыздар. Толық ақпарат төменде. Аригато.